Сегодня закончилось следствие. Мы ознакомились с материалами уголовного дела по факту смерти активиста Дулата Гадил. Что самое интересное, самое главное видео было оставлено на самый конец. Думаю, наверное, что мы его просто проигнорировали, проскочим. Представляя нам другие видео, другие материалы, там, где били, где не били, все это, именно эти нюансы. Что я хочу сказать. Первая статья Конституции у нас говорит, высшей ценностью государства является человек, его жизнь, права и свобода. Где бы ни было, как бы то ни было, человек превыше всего. После просмотра того видео, когда Дулат был в камере, и когда после подъема Дулат, даже по видео было видно, что очень плохо себя чувствовал, сотрудники полиции, контролеры не отреагировали никоим образом на то, что на поведение Дулата. Видно же было, что он болеет. И здесь вот это халатное отношение, это бездушие, оно привело к тяжким последствиям. По видео было видно, что Дулат упал посередине камеры и лежал 20 минут. И к нему никто не подходил. Как при таких обстоятельствах можно говорить, что здесь никто не виноват? Это, я считаю, кощунство. Умереть такой смертью, они думают, это союз рук. Даже если простая собака, когда плохо себя чувствует, хозяин приходит, пытается ей помочь. Здесь целый человек лежит, уважаемый человек лежит, посередине камеры, на полу лежит. А его через него перешагивают просто так. То есть это как раз и говорит о том, что нету ценности жизни человека. И за это, чтобы никто не понес ответственности, да я никогда этому не поверю. Тогда смысл нам этой Конституции, смысл того, что мы к чему все говорим о высоких материях и больших целях, там, в 30-ку войти развитых городов, в 50-ку войти. Я когда смотрел это видео, у меня кровь из сердца обливалась. Это бездушие. Это как раз именно подчеркивается, что человек у нас ничего не стоит, если это захочет власть. Поэтому мы сегодня подали новое заявление на халатное отношение сотрудников следственного изолятора. Именно за это их бездействие, за это халатное отношение произошла такая трагедия. Ведь в исламе говорят, когда умрет один человек, этому подобно умирает целый мир. Так почему у нас так относятся к людям? Этот вопрос, он остается открытым. И на этом уголовное дело, оно не заканчивается, оно только начинается. Мен бүгін баламның ісімен таныстым. Біріншіден баламның үйден алып кетуге себепкер болған Жарас Қапар, қасында 5 жігіт. Ол алып барып, зонаға тапсырды. Немесе, СИЗО-ға тапсырды. СИЗО-ның ішінде баламның жағдайының ауыр екенін көре тұра, ешқайсысы оған көмек бермеді. Түнде апарды, врачқа да қаратқан жоқ, апарды. Врачқа қаратқанда бір жерге кіргізді смотрға. Бірақ ол жерден алып шықты, өз аяғымен сап-сау, нормальный жүріп барды. Ол жерде кешкі сағат 12-ден таңғы 6-ға дейінгі видео жоқ. Оның қайда екенін бір құдай білсін. Енді 6:30-да подъем болды. Сол кезде Дулат ауырып тұрды. Ауырып, теңселіп, жүре алмай жүрді. Оны ешқайсысы көңіліне алған жоқ. 3 рет келіп милиция көріп кетті. Көріп кетті, ешқандай реакция болған жоқ. Былай жатты, үстелге жатты, диванға жатты, тұрды, жүрді. Ауырып тұрған 2 сағат ауырып ішінде жүрді. Даже біреу бір врач шақырған жоқ. Даже милиция келіп көріп тұрып шақырған жоқ. Бір мезгілде туалетке кірді, туалеттің есігін былай қатты ұстап тұрды. Ұстап тұрған кезде милиция келіпті, жұлып алған кезде ол ортаға отырды. Ортаға жерге отырып, 20 минут жерде жатты. Оған дейін ешқандай көмек жасаған жоқ.
көмек жасаған жоқ. Бір 20 минуттен кейін осы бір милиция келіп, көтер ананы деп қасындағыларға бұйырды. Олар жас балалар көтере алмады. Төрт адам көтеріп койкаға салды. Искусственное дыхание жасаған сияқты болды, бірақ олға іштегі өндіре алмады. Содан кейін көтеріп алып қайтадан жерге салды. Сонда бұл жерде жатыр, 20 минут жатқанда қандай адам, қандай жүрегі бар адам ананы ауырып тұрғанын көріп, неужели бір скорый шақыруға болмайды? Бұл енді менің баламның өлімі жоғарғы жақтан бұйрық болып тұр деп өзім ойлаймын. Бірінші 27 күні Тоқаев шығып, ол жүректен қайтты деп Тоқаев шықты. Ол жүректен ауырып тұрғанда жүрек, енді ол врач шақырмағанда ол қалай жүректен қайтты? Ол бақсы ма? Негізі политический убийство жасап тұр. Ешқандай көмек болмайды. Өлсең өле бер деген сияқты қып, ең қарап тауығың аяғы сынып қалса да жаның ашиды ғой. Үш рет келіп милиция даже көмек бермей кетіп қалды. Төртінші ішінде зорға келіп, и то сіресіп тұр, ананы көтер деп. Өзім енді ойлаймын, Назарбаев бар, Тоқаев бар, Мәсімов бар, Каримов бар. Жоғары жақтан бұған өлтіруге приказ келіп тұр, сондықтан менің баламды өлтіріп, өлтірусін деп көмек бермей тұр. Сондықтан менің баламның құнына жауап беріңіздер деп ойлаймын. Балам сіздердің қолдарыңыздан өлді, 6 баласы жетім қалды, әйелі қалды, соның бәрінің көз жасын жауап беріңіздер. Жолдас Тоқаев, сіз жүгіріп шығып, қалай сіз білдіңіз оның жүректен алып қайтты деп, қалай айттыңыз? Сіздің айтқаныңызға мен әлі түсіне алмай отырмын. Ол жүректе, сіз ол жерге барып көрдіңіз бе? Сіз халықтың қорғанышы, сіз халықтың бақылаушысы есебінде сол жерден барып көрдіңіз бе? Көрген жоқсыз. Қандай жағдай екен, қазір видеосын алып көріңізші, менің баламды қандай жағдайда өлтіргендеріңізді сонда өзіңіз түсінер едіңіз. Сіз зато ол халықтың қамын ойлаудың орнына жүгіріп шығып, ол жүректен өлді деп айттыңыз. Сіз бұл менің ойымша политический убийство деп ойлаймын.